Еліміздің болашағы зор болсын десек, латын қарпіне көшуіміз керек. Себебі бүгінгі рухани жаңғыру кезеңінде 2025 жылға дейін жаңа әліпбиді қабылдау үлкен жетістікке қол жеткізуіміздің негізі болмақ, дейді Мыңбаев ауылының тұрғындары. Латын әліпбиіне қатысты облыстан шыққан ақпараттық түсіндіру тобы Жамбыл ауданының Қарагесте, Қарғалы, Мыңбаев ауылдарында болды. Тіл мамандары, ғалымдар мен Нұр Отан партиясынан құралған өкілдер жергілікті халықпен кездесті. Көпшілікке елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы аясында латын қарпіне оралудың тиімділігін түсіндірді. Жамбылдық жұрт соңғы кезде әлеуметтік желілер мен баспасөз беттеріне қызу талқыға түскен жаңа әліпбидің қос нұсқасын қызу талқылап жатыр. Осылайша ел көлеміндегі өзекті тақырыптан хабардар екендерін байқатты. Тың бастаманы әсіресе жастар қолдап, жарыса пікір айтты. Латынға көшумен өте қиын деп ойламаймын. Мысалға мен өзім Қытайдан келген қандас қазақтарымыз. Біз Қытайда жүргенде осы славян алфавитін білген жоқпыз. Біз төте жазумен оқыдық. Енді бірден келген кезде біз үйреніп, қолданып кеттік. Ола тұрған еш қиыншылық жоқ. Қазіргі жастарымыз смартфонда күнделікті латын әліпбиін қолданады. Олар бір-бірімен сол арқылы есемес жазады, сол арқылы хат алысады. Сондықтан бұл жерде еш қорқатын қиыншылық жоқ. Біздің қазақтарымыз алып кетеді. Бұны қолдаймын. Мына ұсынылған екі жоба жайында халық өз пікірлерін, ойларын айтып жатыр. Бізге әрбір адамның пікірі құнды, әрбір адамның пікірі маңызды. Себебі бұл тарихи кезең, бұл күн тарихи оқиға. Бұл біздің шындығында мынау ұлттық кодымызды, ұлттық бірегейлігімізді жаңғыртудың ең басты бір кепілі.